Армысыздар, саяхат сұхбат бағдарламасының кезекті шығарылымы жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасымен болатын болады. Балмаржан ханым, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Рахмет. Бүгін сіздердің басқармаларыңызбен танысып, жұмысы жүрген азаматтарға, сондай-ақ әлеуметтік қорғауға қолы жете алмай жүрген жандарға пайдалы ақпарат беріп өтсек. Жақсы, келістік. Олай болса, басқармаларыңызбен таныссақ. Шымкент қаласы жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасы жалпы 5 бағыт бойынша жұмыс атқарады. Бірінші бағыт ол халықты жұмыспен қамту. Екінші бағыты бұл әлеуметтік аз қамтамасыз етілген отбасылар мен ардагерлермен жұмыс жүргізу. Үшінші бағыты ерекше азаматтар мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қолдау көрсету. Төртінші бағыты бұл азаматтық құқықтық актілерді тіркеу. Төртінші бағыты бұл біздегі қандас бауырларымызға статус беру және шетел жұмыс күшіне квота беру қызметтермен айналысады. Жұмыспен қамту саласы бірінші бағытымыз болғандықтан жұмыспен қамтуды халыққа қызмет көрсету үшін қала әкімі Мұрат Дүйсенбекұлының тапсырмасына сәйкес 4 ауданда жұмыспен қамту орталықтары қызметін атқаруда. Соның бір филиалы Қаратау ауданы осы ғимаратта орналасқан. Бұл жұмыспен қамту орталығына келіп жұмыспен қамтудың барлық шараларына қатысу мүмкіндігі бар және атаулы әлеуметтік көмек алу туралы консультация алу, құжат тапсыру, жалпы барлық атаулы әлеуметтік көмек түрлері бойынша ГСП пакетіміз бар, заявкасы бар, барлығын осы 4 аудандағы жұмыспен қамту орталықтарынан ақпарат ала алады. Жаңа бір бағытымыз АХАШ бөлімінің қызметі. Бірнеше жылдан бері бұл жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының функциясында қаламыздың туылғаннан бастап қайтыс болғанға дейінгі жаңағы құжаттары, жеке басын куәландыратын құжаттардың барлығына заявканы осында беруге болады. Және ЗАГС-тың бұрынғы қызметі қазір біздің басқарманың функциясында. Бұл да осы ғимаратта орналасқан. Біздегі ерекше азаматтарымыз бар, мүгедектігі бар азаматтар бар. Бұрын білесіздер, барлығы мемлекеттік сатып алу сату жолымен жұмыс жасайтын. Қазіргі таңда мемлекеттік сатып алу сату ерекше азаматтарға жүрмейді. Бір жылдан астам әлеуметтік портал қызмет көрсетуде. Әлеуметтік порталда 3 қызмет түрі бар және барлық жаңағыдай құрал саймандармен қамту сол жерде көзделген. Қазір ерекше азаматтар өзінің ключі арқылы қызмет болғанда оның ішіне курорт кіреді, жеке көмекші кіреді және сурдопереводчиктер кіреді. Осыны өзі таңдау жасап, осы ключі арқылы және мынау гигиеналық, ортопедиялық басқа да құрал саймандарын өзі порталға ключмен таңдайды. Бұл бойынша консультацияларын жаңағыдай қиындықтар болған жағдайда, немесе мүлдем болмағанда, немесе жаңадан мүгедектігі туралы жаңа құжаттарын алған жағдайда толық консультация алуға болады. Және бізде бұл бойынша тең қоғам мемлекеттік мекемесі Аймауытов көшесінде өзінің қызметін атқаруда. Халықты жұмыспен қамту бағыты басқарманың бұл бағытта жұмыспен қамту орталығы қалада қызмет атқарады. Бұл жұмыспен қамту орталықтары 4 ауданда орналасқан. Жұмыспен қамту орталығының негізгі 2 функциясы бар. Бұл Шымкент қаласының тұрғындарын жұмыспен қамту шараларына қатыстырады. Екінші бағыты атаулы әлеуметтік көмек алушыларға консультация береді. Жаңағы көмекті тағайындау бойынша құжаттарды рәсімдейді, тиісті жұмыстарын атқарады. Қамту бойынша әр жылға арналған жоспарларыңыз бар. Биылғы жоспар қандай, ол қалай орындалып жатыр? Жалпы биылғы жылға біз 58 мыңға жуық жаңа жұмыс жалпы жұмыспен қамту шараларына қайтан. Биылғы жылғы жоспар бойынша 58 мыңға жуық Шымкент қаласының тұрғындарын жұмыспен қамту шараларына қатыстырамыз деп жоспарлап отырмыз. Оның ішінде 24 мың жаңа жұмыс орындары ашылады, 33 500 бұл жұмыспен қамту шаралары. 24 мың жаңа жұмыс орындарының ішінде 14 мыңға жуығы бұл тұрақты жұмыс орны, 11 мыңы уақытша жұмыс орындары болып саналады. 33 500 жұмыспен қамту шаралары дегенімізге субсидияланатын бұл қоғамдық жұмыс, жастар практикасы, алғашқы жұмыс орын, күміс жас жобасы және де субсидияланатын жұмыс орындарымен қоса оқу кіреді және грант кіреді. Осында жұмыспен қамту шараларына және еңбек.кз сайтында босаған орындар барлығы осы жұмыспен қамту шараларына кіретін болады.
Осы жұмыспен қамту бойынша алдыңғы жылдарға бір кішкене тоқталып өтсек, ол жер жұмыссыз жаңа 24 мың жұмыс орны бөлінедіңіз, жаңа жұмыс орындары. Алдыңғы жылы бұл көрсеткіш қанша еді? Жыл өткен сайын бұл артып жатыр ма, әлде елдегі қоғамдық саяси ахуалдарға байланысты әлде азда болсын кеміген жағдай бар ма? Енді қараңыз, мен биылғы жоспарымыз жалпы 58 мың азаматты жұмыспен қамтимыз деп жоспарлап отырмыз деп айттым. Былтыр біз 33 мың азаматты жұмыспен қамтимыз деп жоспарлап, 35 мыңнан астамды жұмыспен қамтығамыз жалпы шараларына. Ал бүгінгі таңда біз 58 мыңге жуық азаматты қамтимыз деп жоспарлап жатырмыз. Былтырғы жыл өте жаңағыдай жақсы көрсеткіштермен аяқтадық. 105.5% көрсеткішіміз жұмыс аяқталды. Соңғы 3 жылда индикатор көрсеткішіміз 5.1 болған. Былтырғы көрсеткішіміз 5.0%-ға жаңағыдай индикатор көрсеткішімен бітірдік. Бұл дегеніміз 3 жылдың ішінде бір үлкен жаңалық болды деген сөз. Көбінесе қарасақ, жоғары оқу орнын аяқтаған түлектеріміз көбінесе жұмыс таппай жүреді. Осы ретте жастарға арналған қандай нақты бағдарламалар бар жұмысқа орналасуға байланысты? Енді жастарға арналған, өзіне арналған, түлектерге арналған бірінші мемлекеттік бағдарламамыз бұл жастар практикасы. Қаңтар оқиғасынан кейін президентіміз тапсырма берді жастарға көбірек көңіл бөлу туралы, оларды жұмыспен қамту туралы, әлеуетін көтеру бойынша көптеген тапсырмалар берді. Бүгінгі таңда жастар практикасы бұрын 6 айға болатын болса, қазір 12 айға өзгерді. Бұрын 25 МРП айлық алса, қазір 30 МРП айлық алады. Және ұлттық жобаға бұл проектілер субсидияланатын жұмыс орындары кіріп, жұмыс берушіге жіберген кезімізде 55%-ын тұрақты жұмыспен қамтуға міндетті. Бұл да бір үлкен жастарға мүмкіндік деп білеміз. Одан бөлек алғашқы жұмыс орын жобасы бар. Бұрын 20 МРП айлық алатын болса, қазір 30 МРП алады. Бұрын 12 ай болса, қазіргі таңда 18 айға бұл жобалармен жастар өздерінің тәжірибелерін арттыра алады. Және өзіміздің Шымкент қаласының жастарына арналған, енді білесіздер, еңбек.кз порталы бұл жұмыс іздеп келген азаматтарды жұмыссыз ретінде тіркейді. Және жұмыс берушілерді жұмыс беруші ретінде тіркейді. Сол базаның ішінде үнемі мониторинг болып тұрады. Қай орындар вакант, қай жақта жеткіліксіз мамандар бар. Осы мәселелердің бәрін зерделе келе, бізде техникалық мамандықтардың, құрылыс мамандықтарының жеткіліксіздігі байқады. Сондықтан біз жастар кадрлық резервін, техникалық мамандықтарын жасақтадық. Біз оны қаңтар айында бастағанбыз. Сол бітіруші түлектер өздерінің практикаларын жұмыс берушілерде өтеп, сол жерде дайындалып, шетелден келген нақты мамандармен бірге тәжірибелерін алмасып, сонда тұрақты жұмысқа қалу жұмыстары жүруде. Балмаржан ханым, биылғы 24 мың жаңа жұмыс орындары ашылады деп айттыңыз. Енді соның қаншасына жаңа азаматтар жұмысқа орналасты? Қаншасы игерілді? 5 айдың қорытындысына келетін болсақ, біз 58 мың азаматты қамтимыз десек, бүгін 23 мыңнан астам, 5 айдың қорытындысымен 23 мыңға жуық азаматтар қамтылып отыр. Жаңағы 24 мың жаңа жұмыс орының ішінде біз 60%-ын 6 айдың қорытындысымен орындап отырмыз. Қазір осы кәсіптік оқыту бағдарламасы өте актуалды, өзекті, жастар үшін, кез келген азамат үшін қызықты болып отыр. Осыны түсіндіріп өтіңізші. Өте орында. Қазіргі таңда оқып, білімін алып, бірақ бұл мен мамандығым емес екен деген азаматтар бар. Бұл мүлдем білімі жоқ азаматтар бар. Одан кейін жаңағы біліктілігі бар, талабы бар, бірақ соған сертификаты жоқ, оқыған туралы құжаты жоқ азаматтар бар. Бұл азаматтар үшін бұл керемет мүмкіндік. Себебі 3 ай оқиды, тегін оқиды, өзінің стипендиясы бар, 3 айда жол кірлесі төленеді, және жаңағы оқытқан оқу орталығы ол азаматтарды тұрақты жұмыспен қамтуға міндетті. Жалпы кәсіптік оқытуға, 3 айлық курста оқытуға бізде 1632 азаматты жоспарлап отырмыз. Комиссия қарады. Биылғы оқытудың былтырғымен айырмашылығы, бұрын оқу орталықтарына біз жолдама беретін, сол азаматтарды оқытатын. Қазір біз жұмыссыз жаңағыдай ретінде тіркелген, оқуға ниет білдірген азаматтардың тізбесін береміз. Оқытатын оқу орталықпен өзінің жұмыс беретін азаматтарды жұмыс беруші өзі таңдайды.
Демек, бұл жерде оқу орталығын қайда олар оқытылады, сөйтіп өзіне тәжірбе алмасуға келеді. Сонан кейін, екі ай, мысал ретінде айтсам, теория жүзінде болса, бір ай практикада болады, сонда тұрақты жұмыста қалады. Биылғы жоспар 1632 азамат. Ол кәсіптік оқытуға тек жастар ғана арналған ба, де үлкен жастағы азаматтар да қатыса? Жас мөлшер шектелмеген. Бұл жаңа зейнет жасқа дейінгі 18 жас пен зейнет жасқа дейінгі азаматтар қатыса алады. Осы дәл қазіргі уақытта негізгі басымдық қай мамандық бойынша оқып жатыр? Енді бұл үш айлық курста көбі ер азаматтар мен әйел азаматтарға сараптайтын болсақ, көп аналарымыз әйел азаматтар оқысы келеді. Және үйде отырып, жаңағы өздерінің баласына да қарап, жаңа үйде де үйленгісі келетін мамандықтары бұл жаңағы тігін, тамақ өнімдері, басқа да осында өнімдермен айналысқысы келеді. Бірақ ол жерде өзі қажетті мамандықтар, жұмыссыздарды жұмыспен қамту үшін жұмыс берушілерден берілген өтінімге сәйкес жасақталады. Ол оқу орталықтардың тізілімі бұл Атамекен палатасының реестрінде болу керек міндетті түрде. Демек, ол реестрге кіру үшін де бірнеше өздерінің оқу орталықтарының өзінің бір лицензиясы болу керек, басқа да талаптары бар. Сол тізілімде болған оқу орталықтарға жұмыс берушілер таңдау жасайды. Осы жұмыспен қамту бойынша жалпы бюджеттен қанша қаражат бөлініп отыр, ол игерілу қалай болады? Бюджет болмаған жағдайда ешкім ештеңке жасай алмайды. Жұмыспен қамту шараларына 7,2 миллиард қаржы бөлінген, оның 1,9 жергілікті бюджет, 5,3 бұл республикалық бюджеттен бөлінген қаржы. Қаржы өз уақытысымен игерілуде. Бұл бюджет, бізде білесіздер, былтырғымен қарағанда ұлғайды, себебі МРП көбейді. Жаңа жоғарыда айтып өттім, жастар тәжірибесіне бұрын айлықты біз 25 МРП берсек, қазір 30 МРП береміз. Бұрын алғашқы жұмыс орнына 20 МРП айлық берсек, қазір 30 МРП береміз. 10 МРП-ға көбейіп отырды. Қоғамдық жұмыстардың да жалақысы көбейді. Және президентіміздің тапсырмасына сәйкес, мынау гранттар, қайтарымсыз гранттар, бұл бұрын 200 МРП беретінбіз. Бұрынғы МРП-мен бұл 585 мыңдай болса, қазіргі біздің грантымызға 400 МРП береміз. Шымкент қаласында 1150 азаматқа қаржы бөлінген. Қазір 400 МРП-ын қаржыға айналдырғанда бұл 1,2 млн астам ақша. Енді сіздердің жұмыстарыңыздың екінші бағына тоқталсақ, ардагерлер мен мүмкіндігі шектелген азаматтарды қолдау бойынша нақты қандай шаралар атқарылды және жаңа бағыттар бар ма оларға арналған? Шымкент қаласында 84,034 ардагерлеріміз бар. Жетеуі Ұлы Отан соғыс ардагері, 2534 тыл ардагері бар. Өкінішке орай күннен күнге Ұлы Отан соғыс ардагерлеріміз азаюда. Бұл ардагерлермен және аз қамтамасыз етілген отбасылармен жұмыс жүргізу бөлімі өте күрделі бөлімдердің бірі, білесіздер. Бейнет жасаған азаматтарға біз зейнетін көру керек, біз құрмет көрсетіп қызмет жасауымыз керек. Бұл бағытта президентіміздің тапсырмасы бар, ардагерлеріміз белсенді ұзақ өмір сүру керек деген. Сондықтан бізде Шымкент қаласында белсенді ұзақ өмір сүру орталығы қызмет ететін қала әкіміне ардагерлеріміз өтініш білдірді, әр ауданда филиал ашу туралы. Сол кісінің тапсырмасымен қазіргі таңда бір филиал ашылып, екінші филиал ашылу жұмыстары жүргізілуде. Бұл орталықтың өзінің көп функциялары бар. Бұл кішігірім курорт деп айтуға болады. Екі айға барады, ол үшін соңғы құжат тапсырады. Өз кезегімен біздің ардагерлеріміз сонда қызмет түрлерін алады. Жалпы ардагерлеріміз, бізде 2500 ардагеріміз басылым журналдарда, газеттерді тегін алады. Одан бөлек курортқа барады. Бізде Ұлы Отан соғыс ардагерлері, оларға теңестірілген ардагерлеріміз және көп балалы ардагер аналарымыз 12 күн курортқа барады. Ал қалған ардагерлеріміз 6 күн курортқа барады. Бүгінгі таңда жеңімпаз курорттарымыз бұл Ақсу, Айша Бибі, Денсаулық, Арыс, осында шипажайлар курорттарымыз бізде ұтып алған. Осы мекемелерге ардагерлерімізді жіберудеміз. Курорттар демалыс орны туралы жақсы айтылды. Пандемия уақытында да негізі жыл сайын жалпы оған қаржы бөлінеді. Ал осы қаржы пандемия уақытында қалай игерілді? Ардагерлер уақытта ешқандай демалыс
демалу орталықтарына барған жоқ? Жоқ, ешқалай барған жоқ деп айтуға келіспейм. Жыл бойы пандемия болған жоқ қой. Жаңағы жасыл болған кезде, рұқсат берілген кезде олар барды. Және біз Түркістан, көп шипажайларымыз Түркістан облысының территориясында орналасқан, және Тараз облысында бізбен жаңағыдай сары зонадамыз, қызыл зонадамыз, жасыл зонадамыз деп отырдық, сол кездерде олар барды. Иә, аз мөлшерде барды, өте аз мөлшерде барды, биыл оның саны күрт өсуде, бірақ біздің былтырғы жылы ардагерлеріміз барды. Жалпы ардагерлерге қатысты шипажайларға барып демалады, одан кейін Центр активного долголетия жұмыс жасап жатыр. Одан бөлек өздерінің алатын білеттік және ай сайын алатын төлемдері бар. Бұл Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне, оларға теңестірілген азаматтарға, және 8 наурызда көпбалалы аналарымызға берілетін, және бір... Мынау ерекше балаларымыз бар, бірінші маусымға берілетіні бар, одан кейін жетім балаларымыз бар, өзі айлық есептік көрсеткішпен төленетін төлемдер, тиісті төлемдерінің барлығы уақытында жүргізілуде. Шымкент қаласында 37 мыңнан астам ерекше азаматтар бар, оның 7 мыңнан астамы балалар, 18 жасқа дейінгі балалар. Жаңа әлеуметтік портал туралы айтып өттім астында, көрдіңіздер. Бұрын тек қана таңдау құқығы болмаса, мемлекеттік сатып алудан ұтып алған азаматтың құралдармен қамтамасыз етілсе, бүгінгі таңда ерекше азаматтарды таңдау құқығы бар. Бұл дегеніміз әлеуметтік порталға ключ арқылы кіріп, өзінің ортопедиялық, гигиеналық құралдарын өзінің ключ арқылы таңдау жасай алады. Одан бөлек бүкіл Қазақстан Республикасының территориясында ерекше азаматтарды көрсетілетін қызмет түрінің бір ерекшелігі, Қазақстан Республикасы аумағында орналасқан кез келген шипажайда, курортта өздерінің емдомдарын алады. Ол 14 күнге барады. Жол шығынын мемлекет өтемейді, бірақ жаңағы шипажай шығыны 14 күнге өтеп береді. Одан бөлек ол порталда сурдопереводчик, переводчиктеріміз бар, ымдау тілі бойынша жеке көмекші қызметі 3 услугамыз бар, және порталдың ішінде ортопедиялық, гигиеналық, жаңағы ерекше азаматтар инвалидность алған кезде ИПР береді. ИПР-дің ішінде оған қандай құрал саймандар алуға болатын туралы жазылады, денсаулығына байланысты. Сол құралмен, жаңағы ИПР-мен бізде базада интеграция бар. Иінін терген кезде ол азаматқа не алуға болатын сол жерде барлық көрсетілген. Сол таңдаумен жаңағыдай өз таңдауын жасайды. Одан бөлек бізде 18 инватакси қызмет атқарады. Және 58 соцтакси қызмет атқарады. Инватакси бұл қол арбаға теңелген азаматтарға қызмет көрсетеді. Соцтакси тірек қимылы бұзылған бірінші және екінші топтағы азаматтарға қызмет көрсетеді. Бұл қызмет көрсеткен кезде тек қана қоғамдық, мынау ауруханаға, жұмыспен қамту орталықтарына, мектепке сияқты қоғамдық мекемелерге апарып алып қайтады. Осы мүмкіндігі шектеулі азаматтардың жұмыспен қамтылуына тоқталайықшы. Оларға қандай да бір бағдарлама бар ма? Оның қазіргі уақытта жаңағы нәтижесін көріп жатқан азаматтар бар ма? Жұмыспен қамту орталығына кіргенде біздің өзіміздің орталықтың өзінде бірнеше қол арбаға теңелген азаматтарды өздеріңіз байқадыңыздар. Егер де азаматтың өзінің жұмыс істеуге деген ынтасы болса, көңілі болса, ол азаматқа жұмыс табылады. Бізде әкімнің квотасы шығады, қаулысы шығады қала әкімінің. Ол квотада кімге шығады? Заң бар, өз білесіздер, әлеуметтік салаға заң бар, жұмыспен қамту бойынша бұйрық бар, сол жерде көзделген. Бұл жетім балаларға квота бөлінеді. Одан кейін бізде жазасын өтеп шыққан азаматтарға квота бөлінеді, мүгедектерге квота бөлінеді, және пробация есебінде тұрған азаматтарға квота бөлінеді. Осы квота бөлінгенде сол жерде мекемелер тізілімі бекітіледі, және саны бекітіледі. Квотаға сәйкес біз бекітілген мекемелерге осы ерекше азаматтардың ниеті болса, біз сонда жібере аламыз.
Одан бөлік, бірінші кезекте олардың ниеті болса, біз оларды жұмыспен қамтуға дайынбыз. Біз жылда ФТЭК-тен инвалидность алған, жаңадан алып тұрған азаматтың бәрін ақпаратын алып отырамыз. Сол ақпаратқа сәйкес хабарласып, тиісті жұмыстар атқаратын, бізде былтыр білесіздер, Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жылдығының мерейтойына үлкен бір сыйлық. Сый Қазақстанда бұндай мекеме жоқ, тек Шымкент қаласында бар. Мемлекеттік мекемесі, тең қоғам мемлекеттік мекемесі былтыр ашылған. Осы тең қоғамда барлық ерекше азаматтарға ол жұмыспен қамту саласы болсын, өздерінің жаңағы жеке өтініштері болсын, оқу құқығы болсын, және отбасындағы мәселелер болсын, психологиялық көмек болсын, терапиялар болсын, еңбек, арт-терапия, музыка-терапия қызметтерін бәрі көрсетілетін тең қоғам мемлекеттік мекемесі жұмыс жасайды. Осы ретте енді халықтың тарапынан көп жаңағы шулы деп те айтсақ болады, әлеуметтік пакет мәселесі бар. Айыста. Байланыста. Айыста. Осы неге көп, осы тақырыпта шулы көп бола? Енді былтыр болды, иә, оны шығармаймыз. Атаулы әлеуметтік көмек туралы айтып жатсыз, сіз атаулы әлеуметтік көмекті негізі көп азаматтар күнделікті аймамай алуға міндеттімін деп қабылдайды. Негізі бұл қате ұғым. Көп балалы аналарымызға мемлекет тарапынан ай сайын 13 мыңға, әр балаға 13 мыңға жуық. Сіз министр болыңыз, сіздің жағдайыңыз төмен болсын, осал топ мүшесі болыңыз, сіз ерекше азамат болыңыз. Сіз көп балалы ана болсаңыз, бізде көп балалы ана 4 одан да жоғары балаларыңыз болса, әр балаға сіз ай сайын балаңыз 18 жасқа толғанша қаржыңызды аласыз. Бұл мемлекеттен беріліп жатқан көмек. Осымен шатастырады азаматтар. Ал атаулы әлеуметтік көмек, өзі аты айтып тұрғандай, атаулы бір кварталға ғана тағайындалады. Демек, құжат тапсырып болғаннан кейін, бір отбасы мүшелерінің табыс көзін санайды. Анасы, әкесі, баласы, жаңағы стипендия, басқасы бар, бәрі құжат жаңағы табыс көзін салады да, ең төменгі кедейлік шегі деген бар, білесіз, иә, күнкөріс деңгейі, кедейлік шегі бар. Әр өңірге өз бекітіліп береді. Бізге бір 28 мыңға жетпейтін қаражат шығып, 27 мың с чем-то. Осы қаражаттан аспаған жағдайда атаулы әлеуметтік көмек тағайындалады. Былтырғы жылы бізде атаулы әлеуметтік көмек алушылар өте көп болған, 200 мыңнан асып кеткен. Бұл өте дұрыс емес көрсеткіш. Бұл жерде біз көп құжат фирмаларда жұмыс істеймін деген өтірік ақпарат ұсынған отбасылар болған, өздерінің жаңағы табыс көздерін жасырған, жұмыс істемей жаңағыдай осы жақтан қаражат алып отыра беріп, біз басқа жақта жұмыс істеп жаңа пенсионка түсіп, сонда да қаржы алған азаматтар болған. Біз өзіміз ішкі талдау жасап құзырлы органдарға бердік. 23 фирма өтірік ақпарат ұсынған. Ол ішкі істер департаменті тергеу жұмыстарын жүргізіп, біздің білуімізше 6 азаматша сотталып кетті. Ол тек қана біздің жаңа АСП-ның құжаттарын рәсімдеумен айналыспаған, ол жерде гранттар, кәсіпкерлік саласында біздің басқармада гранттарға жаңа көптеген әйел азаматтардан қаржы жинау деген сияқты, оны өзі құзырлы органдар айтып берер, бірақ біз өзіміз тарапымыздан ішкі талдау жасап, құзырлы органдарға хабарладық, ары қарай құзырлы органдардың заң аясында өздерінің жұмыстарын атқаруда. Одан бөлек бұл жердегі азаматшалар мен азаматтар отағасына біз жұмыс ұсындық, оқу ұсындық, грант ұсындық. Осының арқасында болу керек бүгінгі таңда 36 мың отбасы бірінші кварталда болған, екінші кварталда 34 мың отбасы болған. Былтырғы жылы ең соңғы айда 8 мыңға дейін түсіргенбіз. Қазіргі таңда 8500-8 мыңның арасында отбасы алады. Бұл бір 70 мыңға жуық азамат. Енді өзіңіз салыстырмалы түрде қарайыз. Екі кварталдың қорытындысында бір 8 мыңға жуық отбасы бізде бүгінгі таңда атаулы көмек алып жатыр. Жаңағы продукты пакет айтып атқаныңыз, бұл атаулы әлеуметтік көмектің өзінің ережесінде бар. Егерде отбасы мүшелерінің ішінде 1 жас пен 6 жас аралығындағы балалар болған жағдайда оларға ГСП пакет беріледі. Ол балалар жейтін тағам түрлері беріледі, және кварталына бір рет гигиеналық құрал береді, жаңағы сабыны бар,
порошок бар, же ал пстемаем бар, ішінде басқа да дүниесі бар, бұл 6 жасқа дейінгі балаларға пакет продуктов ай сайынға беріледі. Егер сіз бір кварталға айыспы сіздің отбасыңызға тағайындалса, сіздің отбасыңызда 5 балаңыздың 5-еуі де 6 жасқа дейінгі балалар болса, осы 5 балаға сіз 5 пакет, 5 корзина продукты ала аласыз деген сөз. Егер де сіздің балдарыңыз 6 жастан жоғары мектеп жасында оқыса, онда мектеп табалдырғында ыстық тамақ ішеді. Сіз білесіздер, былтыр қала әкімінің тапсырмасымен, мәслихаттың қолдауымен бүкіл бастауышта оқитын балалар ыстық тамақпен қамтылды. Бұл өте жақсы көрсеткіш деп ойлаймын. Балаларды бөлмей, жармай, бәрі бірге барып ыстық тамақ жейді. Ал 4-ші кластан жоғары сыныпта оқитын айыспа алатын отбасы мүшелері болса, олар да күніне бір рет ыстық тамақ жеуге мүмкіндігі бар. Енді осы сіздердің басқармаларыңызға қарасты әлеуметтік қызмет көрсету орталықтарын айталашы, олар нақты қандай жұмыспен айналысады, қанша орталықтар? Бізде Шымкент қаласы жұмыспен қамту әлеуметтік қорғау басқармасына қарасты 12 мемлекеттік мекеме бар. Ол жартылай стационар және стационар жағдайда, үйде қызмет көрсету жағдайында үкіметтік емес ұйымдар арқылы қызмет көрсетіледі. Бүгінгі таңда 2157 азаматқа қызмет көрсетілген. Стационар жағдайында, жартылай стационар, стационар жағдайында ерекше азаматтарды мемлекеттің қарауына өткізеді, қорғаншылық басшысына, сол мекеменің басшысына тағайындалады. Ол бізді 18 жасқа дейінгі балалар мекемесі бар, және 18 жастан жоғары ересектерге арналған осындай мекеме бар. Бұл мекемелердің жанынан біз жартылай стационар аштық. Себебі балаларды өткізіп жергеннен көрі ата-анасымен болып, азаннан кешке дейін жартылай стационар жаңағы қызметін алып жатқан балаларымызда оңалту шаралары бар, оңалту бар, жаңағы жазылуда, емделуде деген сияқты. Жалпы бізде 12 осындай мекемеміз бар. Бұл жаңағыда ерекше азаматтарға арналған мекемелерден бөлек бізде кризисный центр бар. Бұл отбасында жалпы зорлық-зомбылыққа ұшыраған адам саудасы мәселесіне шалдыққан әйелдеріміз жататын мекемеміз бар. Одан бөлек бақытты жанұя мемлекеттік мекемесі бар, тең қоғам мемлекеттік мекемесі бар. Осы жақында аутизммен ауыратын балаларға арналған орталық ашу жоспарымызда. Негізі мекеме ашу жаңағыдай жұмыстары, оқу процестері болып жатыр. Сіздің ойыңызша осы 12 орталық миллионды мегаполиске жеткілікті ме? Енді жеткіліксіз. Жеткіліксіз. Жаңа орындар ашу жоспары бар ма? Иә, біз қазір құрылыс басқармасы тарапынан сатып алу сату жұмыстары жүргізілуде. Жаңағы салуға 50 орындық, жаңағы 150 орындық жаңа ғимарат салуға біз заявка бергенбіз, және бірінші мекеменің жанынан 50 орындық қосымша құрылысқа заявка бергенбіз. Одан бөлек білесіздер, біздің Шымкент қаласының территориясында әлеуметтік нысандар Түркістан облысының балансында мекемелеріміз бар. Екі облыстың әкімдігінің меморандум шеңінде жылма-жыл бұл мекемелер бізге беріледі. Енді басқармалардың 4-ші бағыты азаматтың хал-әкелерін тіркеу бөлімі. Осы бойынша жалпы статистикаға сүйене отырып, жалпы ақпараттармен бөлісіп өтсеңіз. Азаматтық хал-әкелерін тіркеу бұрын юстицияның функциясында болған, білесіздер, бірнеше жылдан бері біздің басқарманың функциясында. Бұл бөлім азаматтар дүниеге келгеннен қайтыс болғанға дейін жеке құжаттары толық рәсімделетін бөлім. Бұл бала туылу, неке бұзу, некеге тұру, қайтыс болу сияқты барлық құжаттар осында рәсімделеді. Бүгінгі таңда бізге 24934 азаматтық хат актілерін тіркеген. Оның ішінде 13056-сы бала туылуына байланысты, неке қию бойынша 2946, неке бұзу бойынша бізде тіркелген 281 акт түзілген. Дальше там өздерінің процедуралары бар. Мысалы үшін тегін ауыстыру, басқа да жаңа бұрын қате кеткен құжаттар, немесе жоғалтқан құжаттарды рәсімдеу деген сияқты құжаттармен айналысады. Кез келген салада болсын, алдыңғы жылдармен сараптама жасалып отырады. Соңғы көз жүгіртетін болсақ, ол хал-әкелерді тіркеу көбейіп жатыр ма, саны әлде өсіп жатыр ма? Енді әр көрсеткіш әрталай, бізде ажырасу азайған. Шымкентте ажырасу азайған. Сол қуантады, мысалы үшін.
неке бұзу фактісі былтыр 319 болса, биыл 281. Мысал ретінде айтатын. Неке қию бойынша 2946 болса, былтыр 3416 болған. Енді бұл сравнительно показательно жүреді. Енді бұл жаңа некені бұзу туралы баласы болмаған жағдайда бізге автомат құжат тапсырады ғой. Егер баласы болмаса, жаңағыдай сотта қарау ұзақ мерзімді алмайды. Осы азаматтар некесін бұзбас үшін біз тізімді Бақытты және орталығына береміз. Бұл жерде медиаторлар жұмыс атқарады, психолог жұмыс атқарады, біраз азаматтар, заңгерлер жұмыс атқарып, біраз азаматтардың некесін алып қалуға тиісті жұмыстар жүргізілді. Бүгінгі таңда Шымкент қаласында 450 адам, 331 отбасыға қандас статусы берілген. ТМД елдерінен қараған кезде ең көп келетін бізге Өзбекстан, Иран, Ауғанстан елдерінен қандас бауырларымыз келуде. Бұл мекемелер сол арқылы құжатын тапсырады. Және 6 ай мерзім ішінде ол кісілердің құжаттары қаралады. Бізде қандастар мемлекеттік мекемесі бар. Онда тұрып, жаңа адаптация деп жатамыз. Территорияға адаптация, тілге үйренеді, кәсіптік білімін арттырам десе, белгілі бір бизнес ашам десе, өзінің таңдауы сол жерге арқылы таңдау жасайды. Сол жерде тегін тұрады, бірақ ол жерде тамақ жоқ. Отбасымен тегін тұру мүмкіндігі бар. Ал шетелге жұмыс күшіне квота беру мәселесіне тоқталатын болсақ, бұл функция біздің басқармаға қаралған. Белгілі бір үлкен зауыт, фабрикалар біздегі мамандарға жаңағы көңіл толмаған жағдайда немесе ол мамандар болмаған жағдайда бізге квота бөлу туралы өтінім береді. Оны белгілі комиссия қарайды. Соған сәйкес квотаға жаңағы адам санын белгілеп береді комиссия. Министрлік тарапынан оған согласия береді. Содан кейін ол азаматтар келіп жұмыс істеу мүмкіндігі бар. Ол үшін қалаға алым төленеді. Бүгінгі таңда 27,5 миллион алым төленген бұл азаматтарға 2022 жылға арналған. Қазіргі таңда 21 кәсіпорында 215 азамат жұмыс жасап жатыр. Қазір осы қаламызда жүрген, алайда қандас мәртебесін ала алмай жатқан азаматтар бар ма? Жоқ. Барлығы мәртебесін алғандар. Да. Басқармалардың бес бағытына тоқталдық. Енді осының ішінде көрермен тарапынан да сұрақ десек, ақылы жұмыстарға тартылған, алайда енді олар уақытша болады ғой көбіне. Одан кейін сол жастарға әрі қарайларын жұмыспен қамту қаншалықты қарастырылған? Тұрақты жұмыспен қамту, да. Енді өте орынды сұрақ. Бұрынғы кезде, мысалы үшін, субсидияланатын қоғамдық жұмысқа жастар практикасына азаматтар барады. Биыл, мысалы, бірінші рет Алтайға барған, одан кейін қоғамдық жұмысқа барған. Бұл мәселе негізі дұрыс емес. Бір азаматқа бір қызмет түрі көрсетілу керек, ары қарай азамат өзін сол жерде жұмыста қалу керек, немесе тұрақты жұмыс табу керек деген сияқты дүние ғой бұл. 1,100,000 халыққа бір азаматқа барлық жағдай жасалыну керек деген дүние емес. Бір рет жаңағыдай қармақ берген кезде ол азамат ары қарай қармақты алып балық аулауды үйреніп кету керек қой, келісесіз бе? Сондықтан бұл жерде біз биылғы жылы ұлттық жобаға жұмыс берушілерден келген өтінімнің 55% тұрақты жұмыспен қамтылуы тиіс деген бізге жоспар қойған. Сондықтан біз мекемелерден жаңағыдай обязательство дейді ғой, өзіне міндеттеме алды. Содан кейін барып біз ол азаматтарға субсидияланатын жұмыс орындардан жолдама бердік. Қазір мысалы үшін қоғамдық жұмысқа 10 азамат алатын болса, 5-еуін тұрақты жұмысқа алып қалады. Жаңа жоғарыда атап өттім, бұрын Алтайға баратын жастар практикасына қазір бір жылға барады. Алғашқы жұмыс орны бұрын бір жылға баратын, қазір бір жарым жылға барады. Сол сияқты, сол бір жылдан кейін де тұрақты жұмысқа жаңағы алған азаматтардың 50% алып қалуға міндетті жұмыс беруші. Осы күні кеше бақ өкілдерімен бас қосып, 5 айда атқарылған жұмыстарды сарапқа салдыңыздар. Осы соның ішінде де біздің нақты биылға жылға мақтана көрсете алатындай мына жұмыс атқарылды деп қайсысын айтасыз? Енді әлеуметтік сала оңай сала емес. Біз өзіміздің басқарма қызметкерлері, мына орталық қызметкерлері өзіміздің жауапкершілігімізді сезінеміз. Ол өте үлкен жауапкершілік және оңай жұмыс емес. Әлеуметтік салада жұмыс істеу. Және бұл жерде жаңағы спорт басқармасындағыдай немесе мәдениет басқармасындағыдай пәленбай орын алдық, жеңімпаз болдық деп көрсете алмаймыз. Бұл жерде біздің осал топтармен жұмыс жасағаннан кейін көрсеткіштерімізді саралайтын министрліктің белгілі бір өзінің индикаторлары бар, көрсеткіштері бар. Бүгінгі таңда біз алдыңғы үштіктеміз.
жұмыспен қамту саласы бойынша да, мынау МСУ-лар дейміз, мемлекеттік мекемелердің жұмыс жүргізуде де, инвалидтермен, мүгедектігі бар азаматтармен жұмыс жүргізуде де біз алғашқы үштіктеміз. Алғашқы үштікте сіздер, алайда соған қарамастан сіздердің салаларыңызда, оның ішінде кейде сізге байланысты да әлеуметтік желіде көп сын қатысып жатады. Неліктен? Енді сын түзілмей, мін түзілмейді, сынды да дұрыс қабылдау керек. Ол жұмыс болғаннан кейін кемшілік болады. Жұмыс мүлдем болмаған жерде ғана кемшілік болмайды деп мен ойлаймын. Мүмкін кемшілік тұстарымыз болып жататын шығар. Бірақ біз күнделікті жұмыспен оны жөндеуге, туралауға әрекет жасап жатамыз. Биылғы жылға қойылған жоспарлы міндеттеріңіз қаншалықты өзіне жоспарға сай іске асып жатыр? Енді жаңа айтып өттім, 58 мыңға жуық азамат жұмыспен қамтуымыз керек. Біз оның 50%-нан астамын орындап қойдық. Жоспарға сай келе жатырмыз. Оны жаңағы жұрттың алдына шығып, мақтанып, көрсеткіш көрсетіп, немесе үйтетін сала емес бұл сала. Күнделікті жаңағы күрделі жұмыс атқаратын жер. Мысал үшін жаңағыдай бізге өзімізге меже қойып, олимпиададан осынша алтын, осынша күміс алып келеміз, немесе жаңағы дельфилік ойындарға барамыз, немесе мынанша концерт көрсетеміз дейтін нәрсе емес бізде. Пәленбай лотты конкурсқа қойдық, соны бүйттік дейтін. Бұл жерде айлық төленеді, бұл жерде жаңағыдай инвалидтерге құрал сайменмен қамтамасыз етеді, бұл жерде зейнеткерлермен жұмыс жүргізеді. Оның ішінде өмірге қапа азаматтар өте көп. Сол азаматтардың бәрін көңілінен шығып, күнде жұмыс жүргізуіміз керек. Бұның бағасын халық береді деп ойлаймын. Алмажан ханым, бүгін өздеріңіздің салаларыңызға қатысты кең көлемді ақпарат беріп, жалпы Шымкент қаласының тұрғындарын ақпараттандырғаныңызға, арнайы бізге уақыт бөлгеніңізге көптен-көп алғыс айтамыз. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі біздің саяхат сұхбат бағдарламасында қонақта болған Шымкент қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының басшысы Нарбекова Балмажан Болатқызы болды.